Достар, сізбен бірге мен, бұл мен Абзал. Достар, короче, бүгінгі видеода біздер дейтін супермаркет симулятор деген ойынды ойнайтын боламыз. Видео басыңыздар, біз кеттік. Так, мына жаққа, достар, біздің магазиннің атын қой деп тұр екен. А, Б, так, ағылшынша жазайық. Так, бір Абзал 100 000 деп қояйық. Әлі 100 000-ға жеткен жоқпын бірақ. Так, енді бізге ой, дұрыс, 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 иә, иә, иә. Так, біздің, қараңыздар, маркетімізді. Так, иә, иә, бізге, короче, не істеп жатыр? Так, енді бізде 40 000 доллар бар екен. 3000 ба или? Так, бізде 40 000 емес. Ой, блин, мыналарды алайық. А, бәсе, бил. КМФ теперь банк. КМФ. Банк с любовью к Ай, вашему достар, делу. Осындай рекламалар бар ғой. Миде черт черт бар ғой, достар. Интернетті өшіріп тастайық, достар. Так, короче, біз интернетті аламыз да, өшіріп тастаймыз. Все. Так, енді бізге келді. Так, сонда бізге примерно уақыт істеуге болады екен ғой. Ей, не мынау? Не жерде жатыр? Короче, қоймаймын мен. А, басып қоя. А! Ей! Не деген ойын? Қиын екен кішкене. Ей, база! Ей, тоқта, таста. Тасташы, жабық. Жабық құрсын. Аштым ба немен базаны? Жоқ, слушай, жабық. Жабық өр. Мынаны. Бар ма ішінде? Бар екен. Мыналарды қойып тастайық. Қиын екен. Ба, тарт, тарт. Ой, қанша не деген. Ашамыз да. Сала береміз ғой. А, орын жетпей қалды маған. Жарайды. Так, жарайды. Так, енді мына коробтарды онды қойып қояйық. Енді әлі так. Так, менде әлі 1000 теңге бар екен, иә? Бүйтіп қоя тұрайық. Так, енді ашық. Ой, ашық дегенде. Бағаларын қою, бағаларын қоюға болады екен ғой. Я, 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 я. Осындайлар жаман бар ғой, достар. Осындайлар бүйтіп бір басайықшы. Иә, міне. Так, 7 болсын бағасы. Қызақ қара, не істейміз біз? Қымбаттатамыз. 8 болсын бағалары. Удай, удай болсын. Мынаның бағасы так, 4,5 екен. Болды, магазин ашық. Ала ма, алмай ма екен? Алмайтын сияқты бар ғой, удай қымбат, достар. Магазин удай қымбат. Абзал 100 000 дейді ғой. А, ауыстыруға болады екен еще. Ке, ке, бір аралығында не аласың, айтшы маған. О, біреуін салып. Андай. Так, енді басамыз. Бүйтіп ал. 5-те 70 қайтарамыз, әне 5-те 10, 10, 60, 70. Так, что-то ойл деген қымбат дей ма? Ойл деген қымбат дейді ғой. Не сок ішесіңдер ма, не? Ой, мә, 5-ке түсірдім. Короче, бүткіл арзандайды болды. 3. 3-ке түсіремін бүткіл. 4-ке, мынау почти 5. Так, мынаны аламыз да, бірге түсіріп тастаймыз. Так, что-то ұнды көп алатын сияқты болды ғой. Иә, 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 иә. Так, ойбай, мынау бізде көп зат алыпты, достар. Ойбай, 21 000. Так, 21 000 бит 18. Бара бер андай. Так, аламыз. Ой, барсың, наличкамен барасың. О, мені құттықтады. Левел 2-ге көштік. 4,57, достар, уже қымбатып отыр. Мен 105 000 доллар жасап тастадым ба, не? Ебать, 5-те 5, мә. Давай, давай, ке, ке, ке. Ойбай, онды көп алыпсың. Так, енді 13-те вид 23. Ойбай. 23. Давай. Әңгіме айт, әңгіме айтты маған. 2-де 64 екен, достар, мынау қызық екен. Давай, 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 ала берші, ала берші, родной. Қанша? Ой, үш па рекорд? Ну, мейлі. Так, что-то 5-те 79 уже ұнды көп алады екен, достар, мынау. Так, енді ұнды, ұннан не, нан жасап жейді ғой. Так, 2,79 беремін. Оп, давай, бара бер. Так, мынау екеуі мынандай алыпты. Мә. Достар, не, музыка кедергі болып тұрған жоқ па, достар? Қатты сөйлейін ба или? Так, о, мынаны бітіріпсіңдер ғой уже. Бітіре салмайсыңдар ма тегі? 11,81. Давай, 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 бол. Мә, уже он бітті. Мә, 86 қылып қайтарайыншы, бар. Ох, блин. Боқтайын деп кетті ма. Так, бізде сонда штраф салып жіберетін бар ма, не? 169 ма, достар? Так, енді. Так, мына жақта тұрмын мен. Кел, кел, кел. Так, что-то адамдар келмей жатыр ма, не болып кетті? 12,55. Достар, дауыс қатты шығып кеткен жоқ па? Дауыс шықпай отырғандар, кешірім сұраймын сендерге. Саған екі есе көп бердім мен. Оннан 62. Тоқтаңдар, продукты, бітті, продукты болды, болды, болды. Болды, продукты бітті, жабық. А, ол деген бас сияқты. 1,90. Ой, әңгіме. Так, енді, достар, бізге дейтін не ашылды? А, мына жақтан сатып ала ма? Ой, жұмақ па? Давай, кеттік ал, бізде дейтін. Ебой, мыналарға. Так. 104 мыңға аламыз ба, достар? Кеттік ал. Так, давай істеп. Так, достар, мен бұл ойынға бесеу беремін. Так, мына жаққа шығамыз. Так, енді, достар, бізге мынаны аламыз да қойып тастаймыз, болды. Так, бізде екі қорап кетті уже. Тастаймыз. А, блин, мынаны алып қойыппын ғой мен бекер. Жата берсін. Бұл, достар, холодильникке салу керек, может, тұр ғой. Міне, мынау суда да холодильникке салады әйтпесе дейтін. Көремін ғой мен бұларды. Так, жайбасар емес болайықшы. Е, жаңа продуктылар келді. Так, аламыз да, бағасы 7,5. Қымбат емес қой, 7,5 теңге. Мынау жұмыртқа, блин, жұмыртқа да не, холодильникте тұрады ғой. Короче, мына нанды өлтіріп тұрып алайықшы. Мә. Достар, кеттік па? Үш. Ебать. Үш. Е, қараңдар, достар. Ебать. Ебать. Ойбай. Уже левел 4-ге көтерілді. Еба, қараңдар, просто жауып жатыр ғой қарап қораптар. А, болды, жауып кетті. Еба, аналардың бүткілін мен кіргізе алмаймын ғой. Так, нанның бағасы жетте. Бірдеке. Давай, очередь тұрса не болады екен, достар? Ештеңе болмайтын шығар, иә? Ашық, короче. Мына тас жерде, еба, достар, бекер. Нан алдым демей ақ қояйын енді, нан да қымбат тұрады ғой. Нанды да адамдар жейді. Так, енді 16 штуктан екен бүткілі. Так, что-то жылап жатқан жоқсың ба? Нан алып жатыр ғой, нан. Нан бізде қанша? А, мынау қымбат дейді, достар. Мынаны аламыз да, алып тастаймыз. Так, мынаны аламыз да, мына жаққа барып тастаймыз. Мынаны да аламыз да, мына жаққа. Давай, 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 давай. Міне, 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 міне. Так, 17, 0, ай, 2,05. Давай, бар, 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 бар. 2-ден 15. Мә, керек па? 1 теңгеге қуанады ғой. Мә, 25 қылып қайтардым. Ой, о, бастық дей ма? 28 қайтарады екен. 8,35. Мә, 1 теңге саған. Не қымбат дейді мыналар, ей? Үште 86. Давай, короче, күте тұрыңдаршы, нандарды тасып тастайын. Көмектеспейді ғой аналар бар ғой. Клиент па, бірдеңе жалдау керек бар ғой маған, достар. Мә, мә. 15 те 12. Ой. 15 те 12, так. Мыналарды аламыз да. 5 пе? Чё там? Так, мынаны аламыз да. 1 де 93. Ой, омай, қолына қарап қояды ғой. 7 де 5. Күте тұрыңдаршы қазір. Бір зат алатындар. Айналайындар, алып алыңдар заттарыңды, алсаңдар. Содан мыналарды тасып тастайын қазір. Бекерден бекер сонда 170, почти 180 теңге тендерге кетті. Так, аламыз да. Жабамызды лақтыра саламыз. Ала беріңдер, смело. Клиенттер көп болсын. Так, давай, давай. Так, күте тұрыңдар. Ой, лақтырайын да. Так, аламыз да, хоп, бүйтіп лақтырамыз. Так, кел. 1,93. Так, мынаны аламыз. 2 де 5 ме? 1 теңге саған пайда. Так, дұрыстап есептейікші еді. 26 да 1, 2, давай. Так, 24 те 10. Чё-то не мыналар жақтырмай тұрсыңдар ғой, бара беріңдер жақтырмасаңдар. 9. Мә. 28 де 50. 85. Ох. Магазин ойын дейтін күшті екен кішкене. 7 де 5. Мә, бара бер. Болды осымен, достар. Так. Осыны істейміз да, енді мына қораптар. А, қораптар кетпейді екен, достар, қораптар кетпейді екен. Артын лақтырамыз. Еба, достар, малым бітіп қалған ғой. Достар, сіздерге естіліп жатыр ма өзі? Давай, келіп ала беріңдер, міне нандар. Нандар. Мә. Что-то аналар кофені көп іше ма деген. Ғой. Келіңдер, нан алыңдар, нан. Нанды, нанды, достар, қазір бар ғой, нан 0,4 десем бүткіл ала ма екен? Көреміз. Так, давай 1 де 96 бағасы. Смело алыңдар нанды. Арзанға сатып жатырмын мен. Кел, бір алды, әпшеміз екі алды. Екі алып әпшеміз кетті. Так, что-то нандар арзан болғаннан кейін көп адамдар да келіп жатыр, ә? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, төртеу алды. Так, нан бағасы 12 де 5 что-то. Нан алған адам байысын. Так, аламыз да, мына жақта нандар уже жоқ қой, достар. Клиенттер қаптап тұр. Жолшы, не, жұмысшы жалдаймын ау. Так, 7 де 5. Давай, бара бер. Оңдар әңгіме әңгіме айтып бара жатыр ғой мыналар маған. 21-ден 15, бар, бар, бар. Анау әңгіме айтып бара жатыр ғой мынаның бүткіл маған. Осы әңгіме айтсын тура. Ей, 15, а, 12. Әңгіме айтады маған, қараңдар, достар, бүйтіп, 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 басын шайқап отырады. Ой, сенікі наличкаңа, мә наличкаңның. Так, мә, бір, екі, үш, 10, мә, 2 теңге табыс. Так, сенде төрт нан бар екен, ә? 7, 8, 4. Уже, достар, уже 500 мыңға жетіп алдық. Міне, осылай, осылай дамимыз. 92. Бара бер, әңгіме айтып жатыр ғой мынау бүткіл. 3 те 5. Бар. Так, мына жақты істеп тастайық. 92. Не жоқ дейді? 96, достар. Так, бізде деген видео 14 минут болып кетті, достар. Осымен видеоны аяқталдық. Видеоны сайтқа сағат басыңыздар. Сіздермен бірге мен бүгін мен Абзал, достар. Сау болыңыздар.